Қайырлы күн, құрметті ағайын. Бүгін бізде қонақта Әлібек ағамыз. Бұл кісіні барлығымыз танимыз. Ақын, жазушы. Қайырлы күн. Рахмет. Бүгін біз тақырыбымызды айтып өттік. Парасаттылық туралы. Жалпы парасаттылық деген ұғымды сіз қалай түсінесіз? Парасат деген ұғымды бір ауыз сөзбен түсіндіру меніңше әбестік болады, мүмкін емес сияқты. Парасаттылық деген кең ұғым, парасат деген адамның бүкіл болмысын тұтастай қамтитын ұғым. Мәселен, имандылық деп жатамыз, ізгілік деп жатамыз, парасаттылық деп жатамыз. Осылардың барлығы тұтастай алғанда адамның бойындағы болмысы, соның бүкіл сана сезімін билейтін дүниелер. Парасаттылық деген. Ол енді парасаттылық деген бұл қанмен берілетін дүние, екінші оқу-тоқумен берілетін дүние, адамның өзінің ойлау деңгейіне байланысты қалыптасатын дүние. Бұл парасаттылықтың бұл шегі жоқ. Мысалы үшін кейбір адамдарды біз ойлаймыз, мынау бұлай оқыған, тоқыған деп, оның бойында парасат жоқ болуы мүмкін. Оның бойында иман жоқ болуы мүмкін, ізгілік жоқ болуы мүмкін. Бұл оқу-тоқуменен, қолдағы дипломмен есептелмейтін дүние. Бұл адамның өзінің ішкі жан дүниесі, соған байланысты лайықталатын дүние деп ойлаймын мен өзім. Қалай балаларға, осы жастарға тәрбие берсе деп ойлайсыз, осы кісілік қасиет, парасаттылықты? Бұл енді парасаттылық туа салып адамда бойына қонбайтын дүние. Парасаттылық айтып отырмын ғой, қанмен берілуі мүмкін, бірақ ол толық процесс емес. Бұл үлкен процесс, бұл оқу, білім. Оқу арқылы, тоқу арқылы, білім арқылы, көру арқылы, көргеннен түйу арқылы белгілі бір дүниені, жақсылықты деген сөз. Сол арқылы қонатын дүние 100% бүгінгі жастардың бойында имандылық, ізгілік, тектілік қасиеттер жоқ деп айту қиын. Оларда ішінара бар шығар, бірақ ең негізгі парасаттылыққа апаратын бірден бір жол оқу-тоқу. Осы жағы маған азайып кеткендей көрінеді. Бұлай жалпы біз алдыңғы ұрпақ, кейінгі ұрпақты сынауға, мінеуге дайын жүреміз жалпы. Бұлар неге үйтпейді? Біздің кезімізде бұлай еді, бұлардың кезінде неге бұлай болып кетті, неге бүйтпейді деп, біз көбіне көп осы ізгілік, имандылық жағынан жастарға көңіліміз толмай жатады. Өзіңіз білесіз, мынау Құнанбай Абайдың өзін сынап, мінеп, шенеп отырған. Осы сендер қайда кетіп барасыңдар? Жайдақ су болып бара жатсыңдар. Бойдарында үлкендік, кесектік дүние жоқ деп. Енді Абайға көңілі толмай отырса, алдыңғы ұрпақтың, біздің кейінгі ұрпаққа біздің де көңіліміз толмайды. Ол заңдылық. Сондықтан жастарда бүгін мен білетін жастардың басты кемшілігі, бұл жалғыз біздің жастардың емес, бұл әлемдік деңгейдегі індет. Мына оқуға, кітап оқуға деген пиғыл дейміз бе, ниет дейміз бе, соның мүлдем басқа жаққа бұрылып кетуі. Біздің кезімізде, тағы мен енді амалсыз қайталаймын, біздің кезімізде кітап оқуға деген құштарлық керемет еді. Мынау өткен ғасырдың, 20-шы ғасырдың екінші жартысы демейін, 20-шы ғасыр тұтастай оқушы ғасыр болды. Адамдардың бәрі оқыды. Мына өзіңіз білесіз, мына ауылдық кітапханаларда кәдімгідей кезек күтіп тұратын адамдар кітап алуға, жазғызып алуға. Мен өзім білем, мен кішкентай кезімде, мен осы 5-ші класс бітіргенге дейін Топқайың деген Қатонқарағайдың ауылында өстім. Шағын ауылда кітапхана бар еді. Соның кітапханасында кітаптарды түгел бітіріп тастаған. Бағи деген апайымыз болды кітапханаш. Сол айтушы еді, Әлібек ау, енді саған не берем, сен бәрін бітіріп тастадың деп. Мен 5-ші класс оқимын сол кезде. Көрдіңіз бе? Сол кездегі құштарлық оқуға деген, білуге құштарлық. Өмірге деген, өмірді түсінуге, білуге деген құштарлық ғажап болды. Ал енді мен қазір сол жастардың бойынан сол кітапқа деген құштарлықты көре алмаймын. Ізгілік те, имандылық та көруден, жақсылықты көруден
барып жинақталатын қасиет осы. Енді осы өсіп келе жатқан жас ұрпаққа өзіңіздің айтатын? Жас ұрпаққа бірдеңке айту үшін біз өзіміз тазарып алуымыз керек. Жас ұрпақ бізден көріп үлгі өнеге алу керек. Біз оларға тек қана жақсы қасиет көрсетуіміз керек. Соны көрсете алмай жатырмыз. Мені мүмкін біреулер ойлайтын шығар, бұл сарыуайымға салынып отыр, пессимист, скептик, консерватор, пәлен түген деп. Жоқ, олай емес. Қазір қарасаң, бұл қуанатын дүние жоқ қазір. Сондықтан осының барлығын түзеуіміз керек. Бізге өте үлкен шаруа істелу керек. Өте үлкен руханият жағында өте үлкен шаруалар істелу керек. Бірақ өзіңізге белгілі, мынау 17 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев рухани жаңғыру деген мақала жазды Егемен Қазақстанға. Ол қазақ тілінде жазды. Неге? Ол қос тілде бірдей жазса, орыс тілінде жазылсалар еді ғой. Жоқ, ол қазақты рухани жаңғырту керек деді. Бұл кеш айтылған дүние болатын. Кеш. Ол кешегі тәуелсіздіктен кейін бірді қолға алатын шара болатын. Бірақ кеш айтылса да, бұл ештен кеш жақсы деген бір қазақта бір мәтел бар. Сол рухани жаңғыру бойынша айналдырған 3 жылдың ішінде 17 жылдан бері 4 жыл болды ғой. Көп көрін шаруалар істелінді. Мына киіз үйлер, мына қазақтың ою-өрнектері, қазақтың мына бүкіл тұрмыс тіршілігіне байланысты дүниелердің барлығы. Осы мен өзім ойлаймын, сол елбасының рухани жаңғыру мақала бағдарламасына байланысты осы сіздерде де біраз қағынып сілкіну болған болу керек. Сондықтан бұндай рухани қағынып сілкінулер біздің мемлекетіміздің ішінде болып жатыр. Шіркін-ай деп ойлайсың кей кезде. Шіркін-ай, әлемге дұрыс көзбен қарауымыз керек. Анау озық мемлекеттерден үлгі алуымыз керек. Мысал үшін анау озық мемлекеттер деп отырғаным Жапония сияқты мысал үшін. Ана Түркия өзіміздің қандастарымыз мысал үшін. Солардан неге үлгі алмаймыз? Бүкіл Түркия қазір, Түркияның 80% экономикасы туризмменен жүзеге асады екен, ақша жинайды екен. Бізде туризмге істейтін дүние өте көп. Біздің осы Шығыс Қазақстан туризмге сұранып тұрған жер ғой. Енді қазіргі кездегі өзіңіздің шығармашылық жұмыстарыңыз туралы айта кетсеңіз. Шығармашылық жұмыс былай ғой. Баяғыда менің Қалихан Ысқақов деген қазақтың классик жазушысы ауылдасым жарықтық болып кетті 14 жылы. Бұл жалғыз біздің Шығыс Қазақстан емес, бұл қазақтың мақтанышы еді. Сол айтушы еді. Осы сен қойған сұрақты сол қалағанға мен де қойғам. Бір сұхбат алғанда. Сонда Қалихан айтушы еді, әй Әлібек-ай, біз жазбайық деп жүрдейсің ба, соны оқитын кісі жоқ қой деп. Мен басында айтып кеттім, оқитын кісі жоқ. Бір 10 шақты кітабым шықты. Енді жазар дүние бар әлі. Соған енді шығаруға мүмкіндік болмайды бізде көбінде. Бұрын барлығы мемлекет шығарушы еді. Дұрыс дүниелерді елеп екшеп. Қазір мейлі классикалық дүние жаз, мейлі қандай дүние жаз, оны мемлекеттік деңгейде шығарып алу өте қиын. Мемлекеттік тапсырыспен. Сондықтан шығармалар бар, жазылар. Ол мәселе менің Қаңтарбаевтың шығармашылығында тұрған жоқ. Қазақта жазушылар да көп, ақындар да көп. Мына мені бір толғандыратын дүние, соңғы уақытта мына қазақ прозасы кішкентай тоқтап қалды. Ақындар көбейіп баратыр. Енді ол жүре бара ондай кемшіліктен де құтылатын шығармыз. Бірақ мына шығармашылыққа мемлекет деңгейінде назар аударылу керек. Сонда барып бізде әдебиет оңалады. Рахмет.